қайырлы күн, құрметті көрермен, сіздермен бірге мен Диас Елемес, назарларыңызда Шар Айын ақпараттар агенттігі бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Костенко шахтасындағы жарылыстан қаза тапқан 46-шы кеншінің дене қалдықтары табылған деп болжануда. ДНК сараптамасы нақтылайды. Күнгей тұрғындары күздің қара суығында үйлерінде жаурап, басқарушы компанияға шағымданып, газ жабдығында апатты жағдай орын алды. Әдеп жөніндегі кеңес отырысында Қарқаралы ауданының әдеп жөніндегі уәкілі 9 айдағы жұмыстарын қорытындылады. Костенко шахтасындағы жарылыстан қаза тапқан 46-шы кеншінің дене қалдықтары табылған деп болжануда. Алайда олар ДНК сараптамасының растауын алғанға дейін бұл туралы ресми түрде жариялай алмайды. 28 қазандағы трагедия туралы соңғы жаңалықтар. Денелер қатты зақымдалған, көбісі бөлшектенген. Бүгінгі таңда қаза тапқандардың тек 40-ның ғана нақты кім екен анықталды. Алтауынкі әлі белгісіз. Бұл туралы бүгін төтенше жағдай министрі үкімет отырысында есеп берді. Электр энергияның болмауынан Тау-кен қазбаларының ұзындығынан көптеген бұзылған механизмдерді жолда болуынан іздестіру жұмыстары қиындалды. Жеке су басқан Тау-кен қазбаларында қолжетімділік болмады. Үйінділерді тазалау және қаза болғандардың денелерін табу қиын болды. Кеше 15 кенші жерленді. Бүгін рәсімдер әлі жалғасуда. Ауруханада Костенко шахтасынан зардап шеккен 27 адам жатыр. Оның 24-ті апаттан кейін бірден жеткізілді. Ал үшеуі дәрігерге кейінірек өздері жүгінген. Бүгін таңертен медициналық мекемелерде 27 зардап шегуші бақылауда қалуда. Жағдайлары біреуінде ауырлыққа жақын, 24-ті орташа. Және екеуінде қанағаттандырылық. Барлық пациенттер қажетті медициналық көмек алуда, оны алуға келуде. Қаза тапқан әрбір кеншінің отбасына мемлекеттік органдарының басшылары мен депутаттар бекітілді. Олар жерлеу рәсімдеріне қатысып, тиісті төлемдерді бақылайды және тұрмыстық проблемаларын шешеді. Жерлеу рәсімін ArcelorMittal Теміртау төлейді. Алайда компания енді LakshmiMittal-ға тиесілі емес, ол мемлекетке беріледі. Компанияның қалған міндеттемелері кезең-кезеңмен орындалады. Оларды облыс әкімдігі бақылайтын болады деп мәлімдеді әкім. Полиция қылмыстық кодекстің 277-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша тау-кен жұмыстарын жүргізу немесе құрылыс жұмыстары кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзу жөнінде тергеу жүргізуде. Тергеуге Қазақстаннан, жақын және алыс шетелдерден сараптамалық ұйымдар тартылды. Кешеден бастап Костенко мен Қазақстанның басқа да барлық шахталарының жұмысы қайта жанданды. Еркеғали Бекболат, Данил Заславский, 5-ші арна. Сібір жарасы індетін жұқтырғандардың жағдайы әлі де жақсармай тұр. Біреуі жансақтау бөлімінде, екеуі жұқпалы аурулар изоляторында жатыр. Естеріңізге сала кетейік, 24-ші қазанда Топар ауылында аса қауіпті дерттің ошағы анықталуына байланысты карантин енгізілген болатын. Бір отбасының үш мүшесі індетті сиыр малын сою сәтінде жұқтырған. Бұл ауылға ет пен сүт әкелуге және ауылдан бұл өнімдерді шығаруға тыйым салынған. Күнгей шағын ауданындағы бір тұрғын үй кешені жұмадан бері жылусыз қалды. Анықталғандай, жақында құрылыс салушы компания орнатқан және қызмет көрсететін газ жабдығында апат орын алған. Төленген ақысына көрсетер қызмет неге сай емес, тілші тарқатсын. Бұл газ сыйымдылығы бар 30 тонналық резервуар, ол екі деңгейлі 80 пәтерлі жаңа тұрғын үй кешеніне жақын орналасқан. Өткен маусымда бірнеше ай бойы газбен жылыту жүйесі жұмыс істеді. Биылда өз жұмысын бастаған еді, бірақ жұма күні апат орын алды. Екі күннен кейін қарашада келеді. Мына 80 пәтерден 15 пәтер тұрып отырмыз, бала шағамыз бар. Үйде әлі күнге дейін жылу жоқ. Еден мына қабырға бәрі суып кеткен. Бұл жалғыз ғана проблема емес, отоплениядан бөлек бізде тағы мына вентиляция бар. Үйлердің арасындағы жаңағы вентиляция дұрыс емес. Тұрғындардың күздің салқынынан үйлері суып, жанбағы қиындап кеткен. Басқарушы компанияға шағымданды және олар әзірлеушіге әсер ете алмайды. Бұл жабдықтар кепілдікке ие екенін түсіндіріп, балансқа бергісі келмейді. Төтенше жағдайдан кейін адамдар бұған дейін тақтаның чипі өртеніп кеткенін білді. Сервистік компания үшінші тарап сарапшыларына жүгінуге мәжбүр болды. Біз арнайы мамандар шақырдық. Олар мұндай жөндеу жұмыстарына ешкім кіріспейтінін айтты. Себебі мұнда техникалық та басқа да бұзушылықтар бар. Арнайы мамандар тексере келе бұл жерде қатты жарылыс орын алуы мүмкін еді деп айтып өтті.
Енді ешкім жөндеу жұмыстарын жүргізбейді, өйткені бұл қауіпті деп айтылды. Адамдар пәтер сатып алғанда олар жылытудың мүлдем басқа әдісі туралы хабар алған. Нам говорили, что здесь будет центральная. Бізге бұл жерде күнгейдегі қазандық арқылы орталық жылу жүйесі болады деп айтқан. Алайда ол жабылып қалды да біз жылусыз қалдық. Құрылыс салушылар бізге электронды жылыту жүйесін ұсынды, бірақ ол тиімсіз. Содан кейін осы газды қойды. Тұрғындар электр қуаты мен жылытудан бас тартты, өйткені ол қымбат және мұндағы керде онсыз да әрең тартылады. Сондықтан бұл газ цистернасы пайда болды. Қазір халық тоңып отыр, адамдар толықтай қоныстанып үлгермеген, кейбірі көшіп кетті. Енді жөндеу жұмыстарынан обал дейді тұрғындар. Ал жауапты жандар бір аптада бәрін ретке келтіреміз деді. Там вышел из строя. Ол жерде бір құрылғы істен шықты. Оны алып жаңа сібірге жіберіп, жөндетіп қайта алып келу керек болды. Біз уақытша пропан газын құятын боламыз. Тұрғындар осыны пайдаланады. Жұмыс бір аптамен шектелуі екі талай, ал жылытудың уақытша баламасы қауіпті дейді тұрғындар. Мы переживаем и не столько за наше имущество, сколько за жизнь. Уәкілетті қызметтерге жағдай туралы ақпарат жеткізілді. Құрылыс салушымен жұмыс істей бастады. Сондай-ақ әкімдік күнгейдегі жылыту мәселесін шешуді жеделдетуге ниетті екенін хабарлады. Қазір мердігерді анықтауға арналған тендерлік рәсімдер жүріп жатыр. Және егер қаражат толық көлемде бөлінсе, онда 2024 жылдың соңында ауданға орталық газ келеді. Жандос Бақытұлы, Зұлқарна Есмұханов, Наталья Заяц, 5-ші арна. Ит күркесі көршілерді араздастырды. 14-ші ықшам аудан тұрғындары аулада тұрған ит күркесіне наразы болып, полиция қызметкерлеріне шағым түсірді. Бірақ бұл жануарлардың ешкімге зияны жоқ деген өзге бір топ өкілдері бар. Осылайша тұрғын үйелерінің пікірі екіге бөлініп отыр. Бұл мәселе жайлы тілшіміз біліп қайтты. Аула тұрғыны Любовь Курамшина иттердің ағаш түбінде тіпті қоқыс жәшіктерінің жанында жатқандарына жаны ашып оларға арнайы күрке жасап берді. Бірақ кейбір тұрғыннан шағым түсіп полиция қызметкерлері күркені дереу алып тастасын деп хабарлады. Олардың сөзінше бұл иттер аулада балалардың жайлы ойнауына кедергі келтіреді. Бірақ жануарларға пана сыйлаған жан ол иттер ешкімге тиіспейтінін, тіпті адамдармен ойнап олардың тілін алатынын айтады және иттердің барлығы да таза деп сендірген болды. Я хотела ее обшить на зиму эту будку. Мен бұл күркені қыс мезгіліне қарай сырттан қаптайтын деп ойлағанмын, бірақ осындай даудамайдан кейін ойланып қалдым. Екі-үш агрессивті комментарийлар да келіп жатады. Былайша көбісі қолдамаса қарсылық танытып жатқан жоқ. Мұндай дау не үшін шыққан өзім де түсінбеймін. Керісінше баланы қоршаған ортаға үйрету керек. Біз бұл жануарларды қайта жібереміз. Әлем осылай өмір сүреді. Бізге ұнамайды деген деп барлық итқұсты атып тастай алмаймыз ғой. Любовь Курамшина бұл иттер адамның тілін жақсы түсінеді дейді. Келме, болмайды деген түрлі командаларды біледі. Бірақ ауланың кейбір тұрғыны бұл иттердің балаларға бірнеше рет шабуыл жасағанын айтады. Қанша жерден адам тілін түсінгенімен бұл иттердің арнайы екпе алып зарарсыздандырғанын да ешкім растай алмайды. Сақтықта қорлық жоқ демекші, сақтанғандардың өз себептері бар. Я не против, пусть живут, это животные, но у нас... Мен бұл иттердің жүргеніне қарсы емеспін, бірақ біздің мемлекетте жануарларды қорғау туралы заңнан бөлек балаларға арналған заңда бар. Мен өз көзіммен үш иттің кішкентай қызға секіргенін көрдім, және бұндай жағдай бірінші рет емес. Ит күркесін ауланың сыртына, жолдың бойына, тағы да басқа жаққа қоя берсін. Тек аула ішіне емес, әлде біз балаларды талап тастауын күтуіміз керек пе? Бұл мәселеге қатысты қоғам қайраткерлері аулаға келіп жағдайды шешуге тырысты. Кішкентай қыздың апасы мен де тілдесіп мән жайды білді. Айтуынша ол иттер қызбен ойнағысы келіп жүгірген, бірақ екінші сынып қана оқитын бүлдіршін олардан қатты қорқып қалған. Одан бөлек иттерді ауладағы балалар өздері тас лақтырып ашуландырады екен. Міне, осындай ойынның арты опық жегізбеу үшін балалардың бас амандығы бірінші орында болуы тиіс дейді көршілер. Я хочу сказать, что, в общем-то, мы абсолютно... Біз осы ит күркесі қойылған аулаға барып мән жайды біліп қайттық. Содан кейін ит күркесін қоятын орын іздеп ауланың артына шықтық. Ол жерден иттердің тобырын көріп шошыдық. Бірақ десе де күркенің орнын ауыстыруға тура келеді. Себебі ойын алаңқайларының тура ортасында үйшіктің тұруы дұрыс емес. Ал екіншіден кішкентай балалар бұл иттерге өздері тас атып ашуландырады. Мұндайда қыздың апасы өз көзімен көрген. Бұл жерде міндетті түрде полиция қызметкерлері балалармен емес, солардың ата-анасымен сөйлесу қажет. Қоршаған ортада тек адам ғана емес, әр түрлі жануарлар да өмір сүреді. Оларды ешкім бөліп тастай алмайды. Сол себептен мектеп пен балабақшалар, балалар алаңдарында қауіпсіздік талаптары ескерілуі керек. Диас Елемес, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.
Мемлекеттік органдарда қызметшілер тарапынан бұзушылықтар азайып, әдеп нормаларына нұқсан келтіру деректері кемеген. Осы бақыттағы жұмыстарды саралап, әдеп жөніндегі кеңес отырсында Қарқаралы ауданының әдеп жөніндегі уәкілі 9 айдағы жұмыстарын қорытындылады. Мемлекеттік қызметшілердің қызметтік әдепті сақтауына мониторинг және бақылауды жүзеге асыру мақсатында мемлекеттік органдарда әдеп жөніндегі уәкілдер іскерлік етуде. Қарқаралы ауданының әдеп жөніндегі уәкілі мемлекеттік қызметшілерге қатысты қолданыстағы заңнаманы түсіндіру бойынша биылдың 9 айында 37-ден астам түрлі шаралар өткізілді деді. Бұл ретте басылым интернет ресурстарда мақалаларды жария етіп, мемлекеттік қызметшілер қатысуымен дәріс семинарлар ұйымдастырған. Дей тұрғанмен, бұл бағыттағы биылғы іс-шаралары былтырға қарағанда бір шамаз. 2023 жылдың 9 айында 45 мемлекеттік қызметшіні 4 жеке және заңды тұлғаны 6 азаматтар жеке қабылдап, өтініш сауалдар тыңдалды. Бұл қабылдауларда қызметкерлер өздерінің толғандырған сауал сұрақтарын жеткізіп, ашық әңгіме арқылы көкейіндегі өзекті сауалдарына жауаптар алды. Бұл санатта яке қызметшілерді жеке қабылдау жұмысы да сандық межеде төмендеген. Осы бағытта кеңес мүшесі сын тақты. Жалпы облыс бойынша тәртіптік жауапкершілікке тартылғандар көрсеткіші төмендегенімен, биыл Қарқаралы ауданында тәртіптік жауапкершілік жазасы қолданылғандар саны 62%-ға өсіпті. 62%-ға өсіп отыр екен сіздерде. Мысалы, өткен жылы 10 адам болса, бүгін 26 адам жауапкершілікке тартылды. Күрт өсу неліктен, қандай себептер сонда? Бұл жерде басым көпшілігі мемлекеттік сатып алу заңнамасын саласында бұзушылыққа жол берген мамандардың жауапкершілікке тартылғаны. Осы бағытта біз осы жыл басынан бері 30-ға жуық кездесу өткізіп түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Қарқаралыда қызметкерлерге мемлекеттік сатып алу заңнамасын тыңғылықты түсіндіру үшін 42 айынан бастап, әр дүйсенбі күні өтер аппараттық жиын сонда мемлекеттік сатып алу заңнамасындағы өзгерістерді талдап, жиын өткіземіз деді жауапты уәкіл. Мемлекеттік қызметтік этиканың шектеулер мен тыйымдардың сақталуын бақылау мақсатында күн сайын мемлекеттік қызметкерлердің әлеуметтік желілердегі жеке аккаунттарына мониторинг жүргізіліп тұратынын да атап өтті. Бақыт Күлматуова, Мержан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Тарихқа тағзым. Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің тарих факультеті өзінің 85 жылдық мерейтойын атап өтті. Айтулы датаға орай халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырылып, профессор Мырзағали Хасенұлы кітабының тұсаукесері өтті. Қарағанды шаһары 1934 жылы қала ретінде қалыптасқан. Жылдары біздің қаламызда жоғарғы оқу орнын ашу қажеттілігі туындап, 1938 жылы 2 жылдық білім беретін мұғалімдер институты ашылған. Алғашқы жоғарғы оқу ордасы болып жасақталған сол институтта тарих және тіл әдебиет бөлімдері құрылады. Бүгінде 85 жылдық мерейтойын атап өткен Қарағанды университетінің тарих факультеті өз жылнамасын, тарихи бастамасын міне сол жылдан бастайды. Қарағандыда жаңағы институт ашылған кезде екі факультет ашылған. Біреу филология факультеті, біреу тарих факультеті. 38-ші жыл. 37-ші жылына репрессиялар басталған, ашаршылық кеткен. Бұл қалаға үлкен бір идеологиялық жаңа бір үлкен орталық керек болды, қара шаңырақ керек болды жүргізеді. Міне соның негізі осы біздің жаңағы оқытушылар институтынан басталды. Яғни ол жерге бүкіл интеллигенция жиналады. Мынау Ленин көшесіндегі, қазіргі Абай көшесі ғой, сол кездегі анау қазіргі болашақ университет тұрған сол здание ең бірінші здание болып салынды 37-38 жылдың басында. Біздің тарих факультеті Қазақстан бойынша екінші болып ашылған Қарағанды университетіміздің мақтанышы ғана емес, ел өткенін жаңғыртып, тәуелсіз Қазақстан тарихын зерттеуге, тарихи ақтаңдақтар ақиқатын жария етуге елеулі үлес қосып отырған ғалымдар орталығы. Ұлы далада үздіксіз мемлекеттілік, үздіксіз тәуелсіздік болған және сол үшін күрескен. Сондықтан да соны жазатын, соны зерттейтін, соны елге халыққа танытатын сондай тарихи мемлекеттілік пен тәуелсіздіктің тарихи санаға келтіретін осы тарихшылар. Сондықтан құтты болсын бүгінгі факультеттің 85 жылдық мерейтойы.
Тарих факультетін деканы Жамбыл Жумабековтың айтуынша, 1938 жылдан бері тарих факультетінде білім алған студенттер санын шамалап есептегенде 7000-нан асып кетіпті. Бұл санатта жүздеген ғылым кандидаттары, 20-дан астам ғылым докторлары бар. Бірқатар министрлер осы тарих факультетін тәмамдаған. Факультетті мерейтойына негізделген салтанатты жиынға оқу ордасының кешегі түлектері, бүгінгі танымал қайраткерлер, ғалымдар, жауапты тұлғалар келген. Әрқайсысы өз естеліктерімен бөлісіп, ізгі лебіздерін білдірді. Факультет ұжымына құттықтау хаттарын табыстап, тарту таралғы жасады. Бай мен байдың арасында жорға жүріп, кедей мен кедейдің арасында дорба жүріп дейді ғой. Ғалым мен ғылыми орданың ортасында еш кітап жүріп. Евразия университеті тарихшыларының атын тарту болсын деп, осы 7 томдық жинақта сосын Гумилев энциклопедиясын тапсыруға рұқсат етіңіздер. Тарих факультетінің кітапханасына. Факультет мерейтойына орай бүгінгі тарих ғылымы заманауи үрдістер мен жаңа міндеттер атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Содан кейін кафедраның дамуына ғұмырын арнаған оқытушы, дүниежүзі тарих кафедрасының меңгерушісі болған профессор Мырзағали Хасенұлының қазақ тарихының теориясы мен методологиясының очерктері кітабының тұсауы кесіліп, көпшілікке таныстырылды. Ғылыми жолға түскелі қарап отсам, көптеген, жүздеген, мыңдаған конференцияларға қатыстым. Сонда әсіресе мына алыс шетелдерде болғанда, сол жерде баяндама жасаған кезде ылғи келіп, үлкен ғалымдар менен сұрайды, сіз қай университетті бітірдіңіз деп. Наверное, дейді, сіз Оксфорд немесе Стэнфорд бітірген шығарсыз дегенде жоқ дейім. Мен Қарағанды мемлекеттік университетінің тарих факультетін тамамдаған. Тарих факультеті деген ол шын мәнінде үлкен мынау ғылым ордасы, білім ордасы. Бұл жерде біз іргелі ғылымға жол ашылды бұл жерде. Бақыт Күлматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.